Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ахаббул а'мали илаллахи тағала адуамуха ва ин қалла. Алла тағалаға ең ұнамды іс, ең ұнамды амал аз болса да тұрақты болған амал. Яғни әрдайым орындалған, өтелген амал Аллаға ең ұнамды амал. Айша радияллаху анха, канат Айша радияллаху анха иза амилат ал-амала лазимату. Егер Айша радияллаху анха бір істі, бір амалды жасайтын болса, оны әрдайым үзбей орындайтын еді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның да бір істі, жақсы істі жасаған кезде әрдайым орындайтындығы жайлы көп хадистер бар. Өйткені Алла тағала да бізге намазды парыз еткен кезде әрдайым күнделікті, қандай жағдай болмасын, ауырсаңыз отырып, көлік сапарда болсаңыз көлікте, оны үзбей орындауды бізге міндет қылған. Яғни Аллаға ұнамды іс әрдайым тұрақты орындалған амал. Басқа бізге жеткен хадистерде кана амалу расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам дима. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның жақсы амалдары дима, яғни әрдайым тұрақты болатындығын айтқан хадистер бар. Яғни қазіргі таңда Құран оқу және де басқа ізгі салиқалы амалдарға себепші болатын бізде бірнеше қосымшалар бар. Оның ішінде Құран оқуға, садақа жасауға дайым қосымшасы осы хадистерге сай сізге әрдайым жақсылық жасауға, Құран оқуға көмектеседі.